Бүгін ұлттық валюта күні. Осыдан 28 жыл бұрын, нақтырақ айтсақ, 1993 жылы 15-ші қарашада төл валютамыз теңге айналымға енді. Дәл осы қадам елде қалыптасқан дағдарыстан шығудың және экономика дамуының жаңа кезеңіне өтудің бірден бір жолы болды. Сондай-ақ, жеке банкноттарды енгізу нарықтық экономиканы құруға мүмкіндік берді. Әріптесім Оразай Нұртай жалғастырсын. Қаржы саласында 35 жылдық тәжірибесі бар Алмагүл Абирова 1993 жылғы тарихи сәтті еске алып, күні кеше болғанда еді дейді. Сол тұста Алматы облысына қарасты Шелек ауылдық округінде өмір сүрген халықтың құнсызданған сомдарын теңгеге ауыстырып, берілген тапсырманы абыроймен атқарып шықты. Осылайша ұлттық валютамыздың айналымға енуіне өз үлесін қосты. Күндіз сол жергілікті халықтың жаңағы сомды қабылдаймыз. Кешкісін банкке, районный центр орталыққа, банкке апарып өткізіп, теңгеге ауыстырып келеміз. Сонда инфляцияның қатты болғаны, жаңағы сомды мешокпен апарамыз. Сомкімен, мешокпен көп ақшаны деді. Қайтарда бір 4-5 пачка теңгемен қайтамыз. Алғашқы теңгенің дизайны бірнеше ай бойы қарандаш, акварель және су бояулармен қолдан жасалған екен. Ал оны белгілі суретші Тимур Сүлейменов бастаған авторлық топ әзірледі. Осылайша 1992 жылдың 27 тамызында ұлттық банк теңге купюросының үлгілерін бекітті. Олар Англияға аттанып, теңгенің алғашқы топтамасы Ұлыбританияда басылып шықты. Халық арасында дүрбелең туғызбау үшін бұл процесс барынша құпия түрде жүргізілді. Ұлттық валютаны енгізу бір жағынан уақыт күттірмейтін қажеттілік болса, екінші жағынан маңызды символикалық қадам болды. Сол қазақстандық теңгені шығарған компания Королева Елизаветаның құрметті белгісіне ие болды. Бұл елдегі қаржылық жүйенің қалыптасуына үлкен ықпал етті. Теңгенің дизайны 2006 жылы қалай өзгергені есімде. Осының бәрінің басқасында елбасы өзі болды. Сол кездегі 10 000 купюраны халықаралық банкнотқа шығару қауымдастығы әлемнің ең үздік банкноттарының бірі деп таралды. Первый эскиз, который очень удачно лег. Теңгенің алғашқы нұсқаларын дайындауда ұзақ кеңестік. Ең бірінші бір теңгеге әл-фараби бейнеленіп, қалған банкноттарға да тарихи тұлғаларды таңдадық. Әбілқайыр ханның бейнесін салуда қиналдық. Себебі тарихи кітаптарда оның кескіндемесі болмады, ізденуді талап етті. Бірақ мойынға артылған міндетті атқарып шықтық. Ұлттық валютамыздың алғашқы купюросына, яғни бір теңгеге ғұлама ұстаз Әбу Насыр әл-фараби, 3 теңгеге Сүйінбай Аронұлы, ал 5 теңгеге күй атасы Құрманғазы бейнеленді. 10 теңгелік купюроға Шоқан Уәлиханов, 20 теңгеге Абай Құнанбаев, 50 теңгеге Кіші жүздің ханы Әбілқайыр және 100 теңгеге 300-дің басын қосқан Абылай ханның бейнесі салынды. Бұл 1993 жылы Ұлыбританияда басылған ақшалар. Кейін 1995 жылы Алматыда банкнот фабрикасы ашылып, содан бері қағаз ақша Алматыда, ал монеталар Өскемендегі монета сарайынан шығады. Мемлекеттік теңгені енгізу бойынша мемлекеттік комиссияның отырыстарының хаттамалары сақталған, және халықтың хаттары, сонымен қатар алғашқы купюралардың түпнұсқалары сақталған. Дәл қазір қолымдағы тақтайшада 1993-1998 жылдар аралығында басып шығарылған төл валютамыздың нұсқалары топтастырылған. Өздеріңіз көріп тұрғандай, мұнда тарихи тұлғаларымыздың суреті бейнеленді. Теңге Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін еселеп, оны шегелей түскен мемлекеттік атрибутқа айналды. 1993 жылы 12 қарашада еліміздің тұңғыш президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев Қазақстан Республикасында ұлттық валюта енгізу туралы жарлыққа қол қойды. Осылайша 15 қараша Қазақстанның ұлттық валютасы теңге айналымға енді. Бұл қадам 1994 жылы гиперинфляцияны төмендетуге, 1995 жылы инфляциялық үдерісті тежеуге мүмкіндік берді. 2007 жылы теңгенің жаңа символы бекітілді. Оразай Нұртай, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.